Көк аспан шайдай ашық. Ауыл үстін күн шуағы құшағына алып, айналаны алтын түстес нұрға бөлеп тұр. Ауыл шетінде орналасқан ескі қоржын там үйдің алдында 10 жасар Айдана жалаң аяқ жүгіріп жүр. Шөп арасынан көбелек қуалап жаттана күледі. Бұл күндер Айдананың есінде мәңгі сақталатын. Үй ішінде Қасым ата ескі сандықты ашып, шаң басқан кітаптарды реттеп отыр. Кенет сырттан жүгіріп кірген қызын көріп, жылы жымиып қойды. Айдана, күнім бері келші. Мына кітап сенің әкең оқыған кезде ұнататын еді, деді ол. Көне кітапты көтеріп. Ата, мен де оқи алам ба? Әрине оқисың. Бірақ одан бұрын сен тыңда. Өмір кітап секілді. Әр беті жаңа, кейде мұң, кейде қуаныш. Бірақ соның бәрі адамды өсіреді. Айдана атасының сөзіне түсіне қоймаса да, сол сәттен бастап кітапқа құмар бола бастады. Ол үшін өмір ойын мен ертегі ғана еді. Қасым ата үшін өмір сынақ пен сабақ. Екеуінің дүние танымы тым бөлек болса да бір-бірін ерекше жақсы көретін. Айлар жылжып, жылдар ауысты. Айдана мектепті үздік тамамдап, Алматыдағы ұлттық университетке грантқа түсті. Ауыл халқы мақтанышпен шығарып салды. Әкесі ертеректе көз жұмған, анасы болса ұзақ жылдар аурумен арпалысып, кейін дүние салған. Айдана үшін Қасым ата бәрі еді. Қала өмірі мүлде басқа. Қаптаған көлік, бейтаныс адамдар, биік үйлер. Айдана алғашында қатты қиналды. Бөлмелес қыздар да өз әлемінде. Ауылдан келген қызға көп нәрсе жат көрінді. Бірақ ол мойымады. Кітапхана оның сүйікті мекені болды. Кітаптар арасында жүріп, армандарымен сырласты. Университетте де белсенді. Ұстаздары үнемі мақтап отыратын. Сондай күндердің бірінде ол Ернұрмен танысты. Ернұр филология факультетінің үздік студенті. Сөзге шешен, келбетті жігіт. Айдана алғаш рет оған кітап талқылау клубында кездесті. Ернұрдың әдебиетке деген құштарлығы, өмір жайлы терең ойлары Айдананы тәнті етті. Уақыт өте олар жиі кездесетін болды. Айдана алғаш рет шынайы сезімді бастан өткерді. Ернұр да оны жақсы көретін сияқты еді. Бірақ уақыт өте келе Ернұр өзгерді. Сырттай сүйкімді болғанымен, ішкі әлемде бос әурешілік, өзімшілдік басым еді. Бірде Айдана оны өзге қызбен көріп қалды. Сен мені шынымен жақсы көрдің бе? Деді Айдана көзіне жас сорғалап. Айдана, біз әлі жаспыз, өмір алда, деп қойып едім ғой, деді Ернұр немқұрайлы. Сол күннен бастап Айдана мүлдем өзгерді. Ол өзін жоғалтқандай күй кешті. Дүние бос, адамдар сенімсіз көрінді. Оқуды бітірген соң Айдана жұмыс таба алмады. Қалада тұрақтап қалу қиын болды. Қасым ата да ұзақ ауырып, бір күні бақилық аттанды. Айдана үшін бұл үлкен соққы еді. Ол жалғыз қалды. Бар үміт сөніп, сенімдері күйреді. Күндер бос өтіп жатты. Бірде тамақсыз, бірде баспанасыз қалатын. Бірақ ол рухани күйзелісті одан да ауыр көрді. Мен не үшін өмір сүріп жүрмін деген ой санасын тесіп өтетін. Сол бір ауыр күндердің бірінде ол қоғамдық кітапханада ерікті ретінде жұмыс істеуге ұсыныс алады. Сол жерде Айнұрмен танысты. Айнұр психолог, сондай ақ көңіл, мейірімді адам екен. Ол Айданаға қайта сенім ұялатты. Өмір тек жоғалту емес, табу да. Кейде өзіңді жоғалтып барып, шынайы болмысың табасың, деді ол бір кездесуде. Айдана қайтадан кітапқа оралды. Балаларға сабақ бере бастады. Баяғы арманын, таза жүрегін қайта тапты. Өмірге деген құштарлық оралды. Араға бірнеше жыл салғанда Айдана ауылға қайтты. Ескі үй, қураған бақ, қоржын там, барлығы орында. Бірақ атасы жоқ. Ол атасының сүйікті орындығына отырып, күнделік жаза бастады. Оның алғашқы сөзі: өмір-ай, сен мені сындырғың келді. Бірақ мен қайта тұрып үйрендім. Сен менен бәрін алдың, бірақ өзімді қайтардың. Сол үшін рахмет.